Qani, bola qo'y. Hey! Hey! Hay ahmoq. Avsar. Quturgan ahmoq. Керек емес. Balkim psixologga borarmiz. Саған еле жетіп бармады ма? Онда және бір мәрте айтаман. Менен сен хаялың болуды қалемеймін. Өзіммен өзім болуды қалеймін. Өзің менен өзің бол. Қарсы емеспен ғой. Ауа, бірақ сен менің Ханық Миллер ханыммен бірге қалғанымды қалайсың ғой? Мен тойып кеттім. Біздердің екеумізге де қандай да бір жаңа нәрсе керек. Hech qanday жаңа нәрсе керек емес. Тоқта, оны алып кет. Hey! Сен не? Алып кетпейміз оны. Hey! Сіздердің әмеңізге не болған өзі? Оны алып кету керек еді. The day we first met, it's a day that I will never forget. Now our eyes Оны алып кет. crossed the room. That was it, boy, I was lost in you. Хай қыз, кел отыр. We were young, there was no denying it was Қайсы тарапқа кетіп баратырсыз? Саған бәрібір емес пе? Отыр бұл. promise me one thing you're away from me. Then we kissed, nothing's ever felt like this. Instead I fell in love with you. Ауметің бар екен, тоқтағанымды айт. Көп уақыттан бері тұрсаң ба сен бұл жерде? Хауа райы да қатты бұзылып тұр ғой. Күн бойы. Қандай қорқынышлы, ашынарлы. Айтпақшы, менің атым Мелиса. Менікі Кейла. Ал сен осы жерлік емессің ғой, ә? Ауа. Қашқын. Түсінікілі. Бұл ямаса ауа, ямаса тыныш қой, бұл сенің жұмысың емес. Дұрыс айттым ба? Мен саяхат етіп жүрмен. Ауа, бұл жерде көретұғын нәрселер бар. Бұл анық. Қайқа кетіп баратырсыз? Инимакаға. Ол қай жерде? Арқа тарепте. Менің жігітім ол жерде шахтада инженер болып істейді. Мен оған сюрприз істемекшімін. Зор. Ал сен қайыққа? Инимакаға. Зорсан ғой, Кейла. Хау, қызық, қызық. Асхана, екінші имканият. Егер саған азғантай жейтұғын зат алсақ, сен қарсы емессің бе? Жақсысы тоқтамай-ақ қояйық. Яқ. Маған бұл хазил еді деп айтыңлар. Тек осы ғана маған жетпей тұр еді. Кейінге қарап қайтуыңызға тура келеді деп қорқаман, сэр. Татадан бұйрық берілгенге шекем жол жоқ болады. Бұл жерде басқа айланып өтетұғын жоллар жоқ. Бұл жерде біздер айыпкер емеспіз. Сонда жолда ашаман дегенге шекем көп күтемен бе?
Авто инспекциядагы кагазбазлар келсин берместен бурун эмес. Не болды, офицер? Жол жабылган. Қалайынша жабық? Нөсер жауындан кейін су тасқыны болуу каупи бар. Бул жер кауплүү. Түсінікілі. Рахмет мені бұл жаққа алып шыққаның үшін. Менің бұл жерде не айыбым бар? Не болып атыр бұл жерде? Анау мені қағып кетейін деген адам ғой. Енді не қайтадан федерал трассаға қайтып барып, кейін Сильвертонға шекем сандалып, бұл жерден 30 километр ұзақ болған мәнзіліме жетуім үшін 200 километрді басып өтуім керек пе? Колайсыз жагдай үчүн кечирин. Набада сиз крашер Куршетти эмессиз бе? Егер ауа десем мені өткізіп жібересіз бе? Еш қайсыңызда істеп тұрған телефон жоқ па? Енді жоқ, сіз себеплі ол бұзылып қалды. Мені қағып кетейін деп едіңіз. Бұл тосаттан болды. Сізді алып кетпегенім үшін кешірің. Себебі аялым жол тосарлардан қорқады. Ауада, тоқтап не бар, мейілі тірі едім. Меніңше жолдағы шайханада телефон болу керек. Қайсы шайханада? Кішкене шайхана бұл жерден 2 километр ұзақлықта. Себебі бұл жерде 50 километр атрапта ешбір имарат жоқ. Ал сонда екінші имканият асханасы деген жазу не? Және екінші имканият. Ажайып. Сен шайхананы көріп пе едің? Бул менин жумушум эмес албетте, бирок шайхананын иштемей турганын айтуум керек. Меніңше жүдә жақсы істеп тұрған еді. Демек, солай болса да шайхана бар. Бар еді шайхана. Құлласы сіздер өздеріңіз білің. Мен ол жаққа қайтып барып көруді қалаймын. Түсінікті ме? Жүр кеттік. Иесине айтып барың. Силерди офицер сайттан жиберди деп. Oh, to the east que me vendrías a buscar. Pero yo ya no quiero esperar. Creo que es hora, creo que es hora de llorar. Cuando partiste, dijiste regresar. Pero yo ya no quiero esperar. Бұл жерде кім бар? Hello? Салам. Please. Мархамат, отырың. Трассадағы милиция сізді істемейді деп айтты. Ава, ол көп жылдардан бері менің қаридарларымды қашырады. Әтібары бермеңіз. Бұл біздердің арамыздағы шақси мәселе. Су ішесіз бе? Яқ демеймен. Телефон бар ма? Cuando partiste, dijiste regresar. Pero yo ya no quiero esperar. Creo que es hora, creo que es hora de llorar. Creo que es hora, creo que es hora de llorar. Creo que es hora, creo que es hora de llorar. Ал сізде кофе жоқ па? Тілекке қарсы мен сізге тек қана су ұсыныс ете аламын. Байқа трассау.
Ажайып. Менің жеке рецептім. 2 молекула водород һәм 1 кислород. Телефон істемейді ғой. Бәлкім самал-сымларға зиян келтірген шығар. Электр тогы хақиқи карамат. Дұрыс па, Крашер? Мен сізді таныдым. Сіз Крашер Крушит дейсіз ғой. Сіздің фанатыңызбан деп айта алмаймын. Себебі басқа нәрсеге қызығамын. Бірақ таналуым керек, бургерлеріңізді қатты жақсы көремін. Ма ал, 2 билет Крашер бургерге. Рахмет, мистер Крушетти. Біздерге меню береме өзі? Ава, әлбетте. Бүгін басқа ешкім болмайтығын есап қалып, қалеген һәмме нәрсеңізді таярлап беремін. Яқ, меню. Яқшы ханым. Иса. Көпшілік адамлар Иса деп айтады. Жаман ат емес. Діни ат па? Негізінде дінменен ешқандай байланысы жоқ. Бұл менің әкемнің ниеті. Мен Иса деп атағанын қалемес едім. Һәмме мені көз ашық біреу шығар деп санаған болар еді. Кел тексеріп көреміз. Міне мархамат. Сізге де меню ма? Хэнк. Рахмет. Ол менің атымды қаяқтан біледі? Және не? Ол мені Хэнк деп айтты. Енді бұл не, сенің атың емес пе? Қаяқтан біледі? Қысқасы, аузыңды жұм. Ханымлар, сіздер не жейсіз? Не ұсыныс қыласыз? Ажайып сұрау. Білесіздер ме, менде адамларға не ұнайтығынын білетұғын айрықша сезім бар. Хақиқатында барқұлла бұл оларға керек болған нәрсе емес. Сонда не, қалеген нәрсемізді жей алмаймыз ба? Жейміз, бірақ барқұлла емес. Тілекке қарсы адамлар осы жерде көп қателеседі. Онда маған бір нәрсе ұсыныс қылың. Яқшы, менің ойымша, саған сауыс салынған бір бөлек пеле, картошка пюресінен ісленген гарнир, һәм көк салатпенен бірге. Және мың атау сауысы. Менің анам бұны Барқұлла туылған күнімде таярлайтұғын еді. Анаң сені жүда қатты жақсы көреді. Ауа, жақсы көретұғын еді. Ол өткен жылы бұл дүниядан кетті. Сол себеплі ол сені жақсы көруді тоқтатты деп ойлайсың ба? Менше? Мен не қалеймін? Саған көп нәрсе ұнайды жас ханым. Бірақ текарынан пайдасыз нәрселер ұнайды. Бірақ кешкі ауқатқа сен мал көшінен ісленген үлкен буррито, қаралобия һәм күрішті сметанамен біргелікте қалеген болар едің. Және нағыз бақытты сезуің үшін қораз тұмсық салатында. Қалай, дұрыс айттым ба? Келің, мен сізге нан алып келіп беремін. Тоқтап тұрың. Бұл қанша болады? Қысынба, мен өзім төлеймін. Яқ, керек емес. Мен енді ешқашан ешкімнен ғаризлы болуды қаламаймын. Мен өзіме өзім төлеймін. Яқшы, яқшы. Ал біздер бұлай істесек қалай болады? Барлық жеке бұйыртпалар ешейін болады. Бұл har бір адам үшін менің жеке сауған болады. Бейпыл зат қызығушылық пайда етпейді. Сені сендіріп айтаман, Ник. Бұл ұсыныстан сен бас тарта алмайсың. Менің бизнесімдегі ұқсап азға уақытларға кететұғын шығынды алып қарайық. Сіз басқа нәрселерді үнемлеудің есабынан шығын орнын толтырасыз. Мәселен, газеталардағыдай. Оларға 50 жыл болған. Ава, бұрынғы иесінен қалған. Сіз ұсылайынша құрдан құры осы жерде қалдырдыңыз ба? Ава, олардың бұрынғы иесі Стэн Костикті ұмыттырмайды. Білесіз бе, жақсы адам еді. Тап сол орында отырып газеталарды оқитұғын еді. Міне, адамлар көбінше газеталардан не іздейді? Хэнк. Спорт туралы ма? Өлген адамлар туралы мақалаларды. Дұрыс. Некрологияларды.
міне ол мына жерде отырып көзлерін жуыртып шықты. Һәм сізлер оның өзі ертең некрологияға түсетұғынын алдынан білді деп ойлайсыз ба? Егер де ол білгенінде ме еді? Мен түсінбедім. Бұны неге айтып атырсыз? Бәлкім, ертең газеталарда біздер ақында жазады деп айтпақшы шығар. Енді не? Өзлеріңіз шешесіз. Солай етіп, сіз не таңлайсыз? Меню ямаса жеке бұйыртпа ма? Жеке бұйыртпаны таңлаймын, бірақ мен нені қалайтығынымды табу шартыменен. Меніңше сен өмірінде сонша көп бургер жедің. Олар көп ауқат жейтұғын семіз адамның өміріне жеткен болар еді. Картофель һәм асқабақпенен бірге пісірілген жуан трактир стейкіне қалай қарайсың? Және қосымша жаңа шиелі пирогтың майлы бөлегі туры духовкадан алынған. Жаман емес Иса. Тек қана гөше аз ғана толық қуырылмаған болсын. Менің жұмысым бұл қызмет ету. Бір нәрсе таңладыңыз ба? Маған тауық көші салат Цезарь һәм кола. Кешірерсіз, бұл жерде мен тек қана су бере аламын. Сізде кола жоқ па? Яқшы. Мен су ішемін. Мен шошқа етінен істелген чизбургер һәм диеталық кола ішемін. Менде тек қана су бар. Яқшы, мен су ішемін. Чизбургер менен картошка фриді қалемейсіз бе? Иса атлы адам маған картошка фри ұсынып атырғаны қызық болып түйіліп атыр. Бұл тек сорау еді. Рахмет, керек емес. Болды яқшы. Енді сен өзіңді немен өлтірсең де маған бәрібір. Яқшы, алып келін. Ажайып таңлау, Хэнк. Сіз қаяқтан білесіз менің атымды? Солай етіп сіз Хэнк. Дұрыс па, Катерина? Сіз қалай білдіңіз біздердің атларымызды? Мен Исаман. Мен барлығын білемен. Мен һәммені таниман. Һәм сіздердің һәр біріңізді туылмасыңыздан алдын білдім. Бұнан да артығы, мен өзім һәр бір адамның өмірдегі мақсетін ірежелестірдім. Ақиқи мақсетті. Сіздерден тек қана маған сену талап етіледі. Солай етіп жігітлер, сізлер не қылатыңызды білмеймен де, ал менің анық қайтатын уақытым келді. Сіздің рұқсатыңызбен біздер кетеміз. Хэнк. Өзің білесең. Тоқта, қаяққа сен? Машинаның кілті менде ғой. Тоқтан, Катерина. Сізді өзіменен алып кетемен. Бұл қайғылы комедиядан кегірдегіме шекем тойып кеттім. Сіз тараптан бұл күтілмеген мейірім болды. Сен менің хаялымменен кетпейсең. Ол анық сізбенен қалу ниетінде емес. Кешірерсең, бірақ бұл солай. Жағымлы іштей тілеймен. Міне енді рахмет Иса. Хаялым мені таслап кетті. Ауа, ол қалеген жағдайда да сені таслап кеткен болар еді. Ауа, бірақ... Қорқпа, ол қайтып келеді. Құры бейманы нәрсе қандай да бір. Ауа, оның үстіне сол адам. Айтпақшы, сен қай жаққа баруың керек еді? Ләжі барынша бұл жерден ұзағыраққа. Арасын айтқанда, егер жол жабық болса, менің Сильвертонға баруыма тура келеді. Маған бәрібір, ол жақтан автобуста кетемен. Яқ. Тек ұсы жетпей тұр еді. Бүгін не болды өзі? Солай болса да сіз кімсіз? Ал сен не деп ойлайсың? Мүмкін сіз Иса шығарсыз.
Бірақ онда мен анық Бритни Спирспен. Ауа, демек сіз аспанның бір жерінде болуыңыз керек емес пе еді? Сіздерді сендіруім үшін мен не істесем болады? Бұған қалай қарайсың? Не болыпты? Бұндай нәрсені бүгінгі күнде Хатте мектептің оқушысы да істей алады. Ауа Кейла. Хаттекі сен де. Сіз қаяқтан білдіңіз? Мен Исаман ғой. Маған бәрі белгілі. Мелиса, мәселен Инимакаға кетіп баратыр. Демалыс күнін өзінің досты Пол менен бірге өткізу үшін. Ол ақыр-ақыбет сол жігіт. Ұсыныс ете ме? Оның менен тұрмыс құруды ұсыныс етеді деп үміт етеді. Зор. Сенің орныңда мен ондай болып қуанбаған болар едім. Себебі ол саған ұсыныс ету үшін сені ұзақтан келуге мәжбүрлеп атыр. Сен ажайып аялсың ғой. Менде сен үшін жақсырақ нәрселер бар. Ал мен не, Иса? Мен ақымда атымнан басқа не білесің? Хаялың енді сенің фамилияңда болуды қалемейтұғынын білемен. Бұл дұрыс па? Ауа, сондайға ұқсайды. Сіз кім екеніңізді білмеймен да, бірақ некеме араласуыңызға ешкім сізге құқ берген жоқ. Мен некеңе араласып атырғаным жоқ, Хэнк. Бірақ мен оны құтқара аламын. Қалай құтқара аласыз менің некемді? Сенен талап етілетұғын жалғыз нәрсе, бұл менен ілтимас ету. Иса. Некемді құтқар. Менің некемді сақла. Ием Иса. Ілтимас. Сенбеуің мүмкін. Бірақ біздер қайтып баруымызға тура келеді. Ауа, мен Сильвертонға пияда кетемін, бірақ ол жаққа қайтып бармаймын. Мүмкін ол рухи кесел шығар, бірақ қауіплі емес. Мүмкін бе, ямаса мүмкін емес пе? Қайтып келдіңіз бе? Машина от алмады. Ал мәжілісің қалай болды? Компанияңды басқару қалай болып атыр? Ресторанларың қанша болды? 1100-ге жетіспей еді? Келесі жылдың ақырында әмесі 3000-ға жетеді. Тәсірлі. Ник. Мен саған бұннан да көбірек байлық бере аламын. Бұл байлық жойтылмайды, ұрланбайды, ямаса базарда сатылмайды. Басты жақсы айландырады екенсің, Иса. Катерина, Ілтимас, Хэнк. Не сіленген болса, сол сіленді. сенде кімдір бар? Сен күлкілісің. Кел, некемді сақлап қалуға орнып көреміз. Жүда кеш. Иса бұны істей алуы мүмкін. Бұл сен өзіңнің жаңа достың туралы ма? Ол біздердің машқаламызды біледі. Яғай солай ма? Ол сеннен бұрын анық түсінді бұны. Сен не, нанның бәрін жеп қойдың ба? Ой, кешір, менің қарным аш еді. Біздерге және азғантай нан қосып бере алмайсыз ба? Ол жерде нан бар ғой. Яқ, сіз не? Ол жерде бос. Сіз бұны қалай істедіңіз? Мен Исаман.
Қане бол, кетеміз. Яхшы, кеттік. Яхшы, енді караматлар көрсетуді баслаған болсаңыз, неге енді менің суымды шарапқа айландырмайсыз? Мен не, ақылдан азы батырман ба? Солынан салғыш бос еді. Солай емес пе? Мен де солай деп ойладым. Ал оннан кейін қапелімде ол жерде нан пайда болды. Сеніңше бұл апуай хал ма? Ауа, көрген нәрсең сенің түсіңе де кірген жоқ еді. Оның үстіне бұл жерге өзің алып келдің. Менің ойымша, яғни бұл оның өзі. Иса, Ауа, қоя қойш. онда ол менің жігітім ақында қалай білді? Ол сөзімізді тыңлаған шығар. Яқ. Бұл жерде ол ақында сөйлеспедік. Кел былай қыламыз. Бәлкім қазірше анық емес шығар. Қандай болғанда да бұның рас екеніне сенімім кәміл. Бұл жер ондай жаман емес. Маған ұнады. Жылы хамишиіннан береді. Мен қаламан. Сен кете бер егер қалайсың. Сол уақыттан бастап сіздер адам ұлының құдіретінің оң жағында отырғанын һәм аспандағы бұлтлардың үстінде кетірғанын көресіздер. Сенің кітабыңда айырым орындардан өсер жаулар болатұғын айтып өтуді ұмытыпты. Библия елі сенің ядында екеніне қуаныштымын, Ник. Әсіресе осы жері, ол менің де жақсы көретұғын жерім. Гедеоншыларға рахмет. Маған және не істеу қалған еді? Түнгі сағат 3-те Фарго қаласының шетіндегі түпкірде жайласқан мейманханада. Бір нәрсе іздеп пе едің, Ник? Істейтұғын еш нәрсе жоқ еді. Ондай уақытларда адамлар телевизор көреді. Сен болса Библияны аштың. Сен нені ізледің ол жерден? Сен айтмаған. Сен ғой бұл жерде һәме нәрсені білетұғын. Әкеңнің өлімінен кейін, оның сен сияқты миллионлары болмаса да, өзінің кішкене бір дүканы менен ақ үлкен атақ абырайға қалайынша еріскенін сен еш түсіне алмадың. Мен сенің ата-анаңды жақсы көрер едім. Себебі олар хақиқи минеткеш адамлар еді. Һәм адамлар сенің әкеңе оның мейуелері үшін барған жоқ, ал оның күле шырай берген жүзін көру үшін барды. Кемпір апаң се дейді, айтпасаң да болады. Мен оны ешқашан танымағанмын. Ол елі кішкене бала уақытында өлген. Еслейсің сен оны. Ол біздер екеуміздің осы жерде ұшырасуымыздың себепшісі болды. Түсінбедім. Кемпір апаң сияқты шын ықыласпен ибадат ететұғын. Адамды елі ізлеу керек. Сен білгеніңде ме еді? Қандай күшлі сүйіспеншілікпенен өмірінің ақырғы күндерінің барлығында ол сен үшін ибадат етті. Ол сенің мені құтқарушың һәм иең ретінде қабыл етуіңді һәм мәңгілік өмірге ие болуыңды арман етті. Оның ибадатлары себеплі мен сенің көзіңе көрінуге қарар қылдым. Бірақ мұндай әуелгершіліктің керегі жоқ еді, Иса. Мен беймәлел өзімді өзім жаман епілмеймін. Егер де мен араласпағанымда, сіздердің һәммеңіз өлген болар едіңіз. Біреуіңіз де қалмай. Жол жуылып кетті. Ник бірінші болып набат болған болар еді. Оның ізінен сіздердің һәммеңіз. Тоқта, сен айтпақшысың. Біздер саған өмірімізді құтқарып қалғаны үшін миннеттар болуымыз керек. Себебі біздер сен себеплі осы бір шетте іркіліп қалдық. Егер сен Құдай болсаң, демек, сен дүбілей пайда етіп жолымызды жуғыздың. Тек сен ғана біздердің өлімімізде айыпкер болған болар едің. Яқ, сіздер бұзылған дүниеде жасап атырсызлар. Барлық апатшылықтардың себепшісі осы дүние болып есептелінеді. Сіздерді осы жерге алып келу үшін мен тек жауын шашыннан пайдаландым. Себебі менің өзім сіздерді шақырып сөйлескім келді. Демек сен Исасың. Құлақ сал. Егер хақиқаттан да сондай болса, онда маған сондай бір нәрсе айт. Меннен басқа ешкім білмейтұғын. Сен күйеуіңді таслап кетуді қаламайсың. Қате, біздердің некеміз тамам болған. Яғау, сенің өзің де білмейсің, онан не қалайтұғыныңды. Яқшы, харекетіңіз қорғалды.
Кейт, күйеуіңді ондай етіп қатты қапа қылуың керек емес. Сен оның маған сенетұғынын, һәм менің даусымды 15 жасынан бастап ести алатұғынын білетұғын едің. Мәселен бағанағы жолдағыдай. Рас па? Ішіңде Кейл оны алып кет деп әсте сөйлеген дауысты естің. Бірақ сен оған құлақ салмағанға ұқсайсың. Мен қалеп едім, бірақ Кейт жол қоймады. Солай емес пе? Ал менің болса ұялатын еш нәрсем жоқ. Себебі ол біздерді өлтіре жағады. Сондай деп ойлайсаң ба? Онда бәлкім бұны істеген шығарман. Міне, көріп тұрсыз ба? Кейт, мен сені айыплап атырғаным жоқ. Хэнк, бірақ сен ақлана алмайсың. неге? Ол осы жерде ғой міне. Ава, оны алып кетпейтініңді мен білетұғын едім. Сондықтан да басқа бір достыма бұны істеуді ілтимас еттім. Дұрыс па? Тоқтап, оны алып кет. Бұл не, сен бе едің? Сен бірінші һәм соңғы мәрте менің даусымды естіп атырғаның жоқ. Даусыма құлақ сал. Мен саған уәде беремін, ізлеген нәрсеңді табасың. Хэнк, растан да сен хаялыңның қалеулерін менің қалеулерімнен жоғары қойып, некеңді құтқарып қаламан деп ойлайсың ба? Хаялың некеңізді бұзуды қалайды, ал мен оны құтқаруды қалаймын. Сен маған құлақ салуың зарur. Құлақ салың. Сіздер екеуіңіз тұрмыс құрып, неге мені тыншыма қоймайсыз? Кейт, сен көп уақыттан бері біздерменен бірге емессің. Менің 3 жасатығын уақытың енді келді. Сеніңше мен масиғи емеспен бе? Анық сондай. Не деп тұрсыз? Мен har екшембі күні жамаатке бараман. Хаттеки мен екшембі мектебінде сабақ беремен. Мен білемен. Егер де сол классыңдағы балаларда бар сенімнің еш болмағанда ярымы сенде болғанында ма еді? Катерина, Тәшвишленбе, ол тез арада қайтып келеді. Құлақ сал, Иса. Бұнан шықты сен егер хәми жерде болатығын болсаң, онда сен хаяллар қанасында да боласаң ба? Сен әзілкешсің, бірақ сенің әзіллерің барқылы орылы бола бермейді. Бола ғой. Баракалла. Жоқ, бол бар, Хэнк. Бұл Хэнк емес, бұл мен, Мелисаман. Сен не тым-тырыс болып қалдың? Не айтуым мүмкін? Мен саған көп har түрлі ойларды беріп, ойландырып қойдым. Солай ма? Ава. Қазір келемен. Бағана сілеген тұрпайлығым үшін мені кешірің. Хәммес сондай дәрежеде шиеленісіп кеткен. Біздер Хэнк екеуміз бір-бірімізден алсылағамызға бірнеше айлар болып қалды. Ал қазір болса хәттеки мен білмеймін өзімнің кім екенімді. Неге мен бұлардың барлығын саған айтып атырмын? Айырым уақытлары таныс емес адамлар менен бұндай нәрселерді бөлісу жеңілірек болады. Құлақ сал. Сол жігіт өзін Иса деп есаплайтұғын. Ол өзін мені білетін қылып көрсетті. Ал сен оны Иса деп есаплайсың ба? Ал сен не? Яқшы. Сол рас па? Сен сол күйеуіңді таслап кетуді қалемейтұғының. Ава, мен өзімде білмеймін не қалейтұғынымды. Бәлкім, тек хәммесі басқаша болған қалейтұғын шығарман. Онда оның Иса емаса Иса емеслігінің қандай парқы бар? Егер ол саған хақиқатты айтып берген болса, егер сондай болса, неге енді сен оған құлақ салып көрмейсің? Ол қарым-қатынасымызды түзулей ала ма? Ойлап көруім керек. Ойлап көру мүмкінді, сен істей аласың.
Рахмет Кейланы алып кеткениң үчүн. Ава, бұның ешқандай қиын жері жоқ. Мен булардын барлыгы үчүн катты өзүмдү колайсыз сезип турман. Хэнк, менің байқауымша сен бұл масихишілікқа шынтылап кіргенсің бе деймін. Ава, сеніңшімен не болыпты? Яғни сен бұл жігітке сенесің бе? Ол өзін кім деп таныстырған болса, соның өзі, ямаса не? Ямаса рухи кесел. Бірақ рухи кеселге ол еш ұқсамайды. Хэнк, менің сезуімше сен үлкен қалаларда көп болмайсың ба деймін, солай ма? Міне, сен жасауың үшін қайтып пұл табасың. Мен құрылыс компаниясында дебетер бөлімін басқарамын. Яқшы, сен қанша табасың? 90 ба? Қысым ба, бұл жерде һәмен өзлеріміз, ал ол болса солай ақ бәрін біледі. 90-нан кем. Құдай саған айрықша мейірімді болғанға ұқсамайды. Білесіз бе? Бұл өмірде пұлдан да ахметлірек нәрселер бар. Қандай, шаңарақ па? Негедір меніңше бұл тарауда да саған айрықша әумет келмегенге ұқсайды. Құлақ салың, бұл әдепсізлік. Бұлардың бәрі хақиқатлық. Яқ па? Құлласы, егер бұл саған садықлық үшін сыйлық болатығын болса, онда мен ертерек сенен кеткеніме қуанышлыман. Егер де менің тасым болмағанында сенде еш нәрсе болмас еді. 1974 жылдың июлындағы карьерді еслейсің бе? Сіздер достарыңызбенен жартастылардан жуырып келіп, суға бойыңызды аттыңыз. Сен пұталар арасынан жуырғаныңда, секірмесіңнен алдын аяғыңмен тасқа сүрініп қалдың. Есіңде ме? Ава, анық сондай. Мен таяныш тірегін жоғалттым. Һәм надұрыс секірдім. Сол себеплі су астындағы тасқа ұрылдым, һәм қолымды екі жеріне сындырып алдым. Болмаса футболшы болу мүмкін еді ғой. Егер де сен сол тасқа аяғың менен ұрылмағаныңда, онда жартасқа басың менен ұрылған болар едің, һәм 14 жасыңда набыт болған болар едің. Кемпір апаңа рахмет де, оның ибадатлары маған тыныштық бермеді. Сонда не, Құдай үшін оның қолын сындырмай құтқарып қалудың жолын ойлап табу қиын ба? Мен үшін қиын еш нәрсе жоқ, бірақ гәп бұндай емес. Мен сондай ислеймін, ол болса бұл туралы ешқашан естілмеді. Егер де ол маған сенгенінде ме еді, оған мейірімнің не екенін, һәм бұл не үшін жүз бергенін түсіндірудің керегі болмас еді. Яғни ол майып болған үшін және саған миннетташылық білдіруі керек пе? Қайсыдыр мәніде ауа, бірақ суға секіруге оны мен мәжбүрлемедім. Солай болса да, егер мен болмағанымда, ол құтқарылмаған болар еді. Ауа, сен де Кейла, 2 күн алдын не болғанын есіңе түсір. Еслейсің ғой, солай емес пе? Не болған еді ол жерде? Еш нәрсе. Сен бұл қызға қайтып жәрдем бергеніңді білмеймін де, бірақ хақиқаттан да Құдай болсаң, тәслеп сен достым Хэнкке қамқорлық етуің керек емес пе еді? Ол саған сенеді ғой. Ауа, Хэнкке қазір аңсат емес. Бірақ сенен оның айырмашылығы ник, ол шын жүрегі менен Құдайды сүйгендерге һәмме нәрсе Құдайдың мақсатлары үшін жақсылық болып қызмет қылатығына сенеді. Аха, демек сондан кейін мас шофер, сенің мақсатың амелге асу үшін әкемді басып кеткен екен ғой. Ник, әкең өмірді сүйді. Бірақ мәңгілік өмірде болса, оннан да көбірек қуанышлы. Мен сіздердің ол жерде ұшырасқаныңызды қалаймын. Бірақ кешірерсің, сенің ұсынысың маған жағымды емес. Сонда да көпшілік оған сатылып атырғаны көрініп тұр. Қызық, бүгін жақын шығыста көпшілік сен үшін өзлерін жарып жіберуге таяр. Мен үшін еш қайсысы да. Ал аборт істейтін клиниканы жарып жіберіп атырғаларшы? Мен ешқашан ешкімді аборт істейтін клиниканы жаруға шақырмадым. Онда сен ұмытып кеткен шығарсың, уәде етілген жерге кіру үшін израильлардың, қанаанларды қырып жіберуін қалай талап қылғаныңды. Еркектерді де, аялдарды да, балаларды да, хаттеки үй хайуанларын да бүгінгі күнде бұны не деп атайды? Геноцид деп атайды. Сенбейтұғын адам үшін Библия туралы жаман білім емес. Сұрауға жауап бер. Уақытында келдіңіз. Яқ, саған сылтау табу сондай аңсат. Мен жауап талап қыламын. Ауа, мен израильларға қанаанларды жоқ қылуға бұйрық бердім. Аяллар һәм балаларды да қосып. Ауа, Һәм бұл сүйіспеншілік Құдайының харекеті ме? мен сүйіспеншіліктің өзімен. Мен гүнаның сіздердің өзлеріңізді набыт қылуына жол қоймайтұғын мұқаддеслікпен қозғалаң көтеріп, нәлет айтып, гүнада аунап жатқанның орнына сіздер рахатшылықте һәм қуанышта жасаған болар едіңіз. Ешкім дүнияға тосаттан келген жоқ. Мен өз қолларым менен әрбір адамды жараттым, һәм әрбіріне сүйіспеншілікте һәм табынуда болуды белгілеп бердім. Һәм тек менің еркіме бойсынуды қалеп баслаған уақытыңыздағы шекарада ғана сіздерге сүйіспеншілікті де, қуанышты да, өмірдің рахатын де татып көру беріледі. Тек осы шекарада ғана, басқа ешқандай шекарада емес.
Демек, егер біздер сенің еркіңді ізлемесек, сен біздерді қанағылардай жоқ қыласың. Хамме өледі, Ник. Бірақ хаммеде де өлім қорқынышы жоқ. Егер менде болсаңлар, онда бұл дүнияның өзінде ақ менің даңқымды танып білесіздер. Міне аспан қандай болып көрінеді? Даңқ па? Даңқтан да көбірек, Мелиса. Бұл тыныштылық, сүйіспеншілік һәм қуаныш. Бұл Құдайдың сүйіспеншілігінің жылы нұрындағы толық кемшіліксіз өмір. Ешқандай қиыншылық, азаплану болмайтын орынларды сөзбенен тарифлеу қиын. Ол жерде сенің көзлеріңнен көз жаслар мәңгіге жоқ болады. Ол жерде қайғы да болмайды, ауру да болмайды. Білесің бе, Мелиса, сондай күн келеді, біздер екеуміз алтын көшелерден жүріп қыдырамыз, һәм ұсы түнді естілейміз. Ал мен не, Иса? Мен де қыдыраман ба алтын көшелер бойлап? Ник, һәммесі саған байланыслы. Мелиса үшін болса, бұл оның өмірінің 17-ші жылының 232-ші күнінде жүз берді. Бұл оның менің патшалығымда туылған күні. Мелиса, бұл хақында Никке айтып беруді қаламайсың бе? Сонда сен мені қайтып іздедің? Мен де есткен болар едім. Ауа, мен де. Ұлым алғанда сол уақытта менде депрессия болған еді. Мен бір жігітпен ұшырасатұғын едім. Кейін мені таслап кетті. Һәм мен сонда өзіме еш нәрсе істей алмадым. Мен үйге келдім. Һәм тек ұйқылай алатұғын едім. Жылайтұғын едім. Һәм қайтадан ұйқылайтұғын едім. Қайтадан жылау һәм және сондайлар шығар. Һәм мезі сондай шұқырласып кеткенлігі соншелі. Кейін мен бұл өмірден қалай кетуді ойлай басладым. Мен анамнан ұйқыдарыны ұрлап алдым. Һәм міне оларды жұтаман да жатып ұйқылайман. Һәм қайтып оянбайман деген қарарға келдім. Һәм қапелімде телефон шыңғырлады. Не үшін екенін білмеймін, бірақ мен трубканы алдым. Бұл жұмысымдағы достым екен. Масихи қыз еді. Ол барқұлла Құдай хақында һәм Библия хақында айтатұғын еді. Һәм ол қазір менің үйіме келетұғынын, кейін болса киноға баратұғынымызды айтты. Менің есімде. Менің не деп ойлағаным? Барсам не болыпты? Ярым сағаттан кейін болса біздер адамларға лыққа толы кинотеатрда отырдық. Бәлкім ол жерде Масихиша киноның қандай да бір фестивалы болып өткен шығар. Фильм болса, мен бұрын көргенлердің еш қайсысына ұқсамайтұғын еді. Ішімде бұл фильм мен үшін деген сезім болды. Және де ол жерде менің қатты жылағаным да есімде. Көз алдыңызға келтіре аласыз ба? Өзімді еш ұслай алмадым. Фильм тамам болғаннан кейін болса, қандай да бір ағай сахнаға шықты. Ол сөйлеп басылады. Ішімде ол тура менің менен сөйлесіп атыр деген сезім болды. Жеке менің менен. Ол Құдайдың кешірімі хақында, мәңгілік өмір хақында айтты. Біздер жер деп атайтұғын планета уақытынша екенлігі хақында. Һәм біздердің мәңгілік үйіміз бұл аспан патшалығы екенін. Һәм мен егер өмірімді Құдайға бағышласам, ол жерде мәңгі жасайтұғынымды. Түсінесіздер ме? Мен бәлкім әзір түсіндіріп бере алмайтұғын шығарман. Бірақ менің ішімде қандай да бір нәрсе жүз берді. Туры сол жерде, сол кинотеатрда. Ал оннан кейін ол, егер кімдір өмірін Масихқа бағышлауды қалайтұғын болса, онда орнынан тұрып алдыға шығу мүмкін деді. Һәм әзір сіз бәлкім бір күн келіп өміріңізде қабыл етуге тура келетұғын ахметлі шешімді қабыл етудің алдында тұрған шығарсыз. Һәм мен шықтым. Һәм дарқал бүткілей жаңа адам болғанымды сездім. Шаршап, ауыр жүк басқалар. Һәммеңіз маған келіңлер. Мен сізлерді рахатлендіремен. Сен тынышлық таптың ба? Ауа. Артыма қарап, әттекі сене алмайман. Қандай масқарашылық. Мені таслап кеткен сондай жігіт үшін өз өмірімді қиюға таяр едім. Мелиса, менде сен үшін және сондай көп нәрселер алдымнан таярлап қойылған. Тек маған сен. Сондай уақыт келеді, мен сенен, мен үшін сен істеуді қаламайтұғын нәрсені істеуді ілтимас қыламан.
Мен түсінбеймін. Полға тұрмысқа шықпа. Бірақ мен оны жақсы көремен ғой. Мен саған сенің қалегеніңдей етіп әрекет етуді қадаған ете алмайман. Бірақ мен қатаң түрде өтінемін. Мен саған бұны істеуді ұсыныс қылмайман. Мен тек сенің бұны істегеніңді қаламаймын. Мен оны жақсы көремен. Мелиса, сенде бархолла жүда кеуілшек жүрек болды. Тек еслеп көр, неше мәрте 16 жасыңнан бастап әртүрлі жігітлерді сүйіп қалдың. Ол да мені жақсы көреді. Мелиса, түсін, бір-біріне тура келмейтұғын ерлі зайыплылар менің еркім бойынша пайда болмайды. Пол маған сенбейді. Ал егер біздер тұрмыс құрғанымыздан кейін оның жүрегін жұмсартып тәубеге алып келсемші, менің қолымнан келеді. Мелиса, ал сенің растан да сенімің кәміл ме? Оны хақиқаттан да сүйетұғыныңа. Әлбетте, Ауа. Ал сеніңше кім оны көбірек жақсы көреді? Сен бе, ямаса мен бе? Мен түсінемен сен екеніңді, бірақ Мелиса, Пол сенің оған деген сезімлеріңдей сезімді басынан өткізбейді. Жұмыс оның жанына тиген, ол жалғыз. Зеріккеліктен оған сен керектей болып көрінесің. Бірақ 2 жылдан кейін, сіздер Лос-Анджелесқа қайтып келгеннен кейін, ол көбірек нәрсені қалеп қалады. Сен оған бере алмайтұғын нәрсені. Ол барған сайын сені жаман көретұғын болады. Білесің бе, не нәрсе оны көбірек қазеплендіреді? Сенің маған сенетұғының. Бұл сіздердің араңыздағы жеңілмейтұғын тосық болады. Һәм оны маған алып келудің орнына, сен ақыр бер, оны менен 100 бұрып кетуге мәжбүрлейсің. Құлақ сал, Мелиса. Оның мені сүйуі, сені сүюден де ахметлірек емес пе? солай етіп ол саған сене ме? Ауа, бірақ уақыттың өтуі менен. Мүмкін сол уақытқа келіп біздерде әммесі. Мелиса, саған уәде беремен. Бұл жүз берген уақытта сен хаттекі вариантларды көріп шығуды да қалемейтұғын боласаң. Сен, менде сен үшін соншелі әжайып нәрселер тайырлап қойылған. Кейіні сауда болып кетті ғой. Сенің орнында болғанда мен разы болмаған болар едім. Білесең бе, Ник? Өзіңнің бейәдеплігің менен сен біздердің әмеміздің жанымызға тидің. Хан менің атынан сөйлеп, өзіңнің мойныңа көп нәрсені алып атырған жоқсың ба? Менің де бұл жаныма тиді. Ал мені болса буып өлтіруге аз қалдың. Міне кеп қаяқта. Бірақ мен кете жағадым, солай емес пе? Машина от алмағанда мен айыплы емеспен ғой. Сен бұл жерде құрдан құры пайда болмадың. Білесең бе, дүнияда әммесінен де көбірек қалайтұғын нәрсем, бұл ешкімнің набыт болмай, әмме тәубе етіп, маған қайтып келуі. Саған Библияда бір жақсы сөз бар, бұл тәубе ету. Менің тәубе ететұғын еш нәрсем жоқ. Мен саған бұнан алдында айтқан едім, ұшырасуымыздың кемпір апаңның ибадатлары себеплі шүркемлестірілгенін. Өкінішлі, бірақ мен оны көп танымайман. Сенде еле имканият бар оның менен танысуға. Сенің шартыларыңды орындап па? Енді сен мені қорқытып басладың ба? Бұл жерде ешқандай қорқыту жоқ, Ник. Мен сенің кемпір апаңның қасында сүйіспеншілік патшалық ететін жерде бірге болғаныңды қалаймын. Түсінікті, тек бұл маған қызық емес. Менің ниетім жетерлі дәрежеде хақ, Ник. Ешкімді ешқашан мәжбүрлемеймін. Хаттекі сені де. Әлбетте, бұл қорқытудың бір түрі. Ямаса менің айтқанымды істе, ямаса мәңгіге күлірең отлы көлге жөнеп қал. Солай ма? Демек сен менің ізімнен жүруді қаламайсың. Көзім ұшып тұрған жоқ. Һәм мені естуді де қаламайсың бе? Тап сондай, қаламаймын. Ник, мен тараптан не нәрсе көбірек нахақлық болған болар еді. Сені өлім тырнағынан жұлып алып, менің құзырымды мәңгі жасауға мәжбүрлеуім бе? Ямаса сенің дозаққа кетуіңе жол қоюым ба? Ол жерде сен ойлайтұғындай, менің ауыр қадаған етулерімнен толық азат боласаң. Бірақ ойлап көр, мәңгіге. Дозақ еш болмағанда адамға жапса бермейді. Har күні мен бұл дүниядағы ашкөзділікке, өзін ойлаушылыққа, жарлылыққа һәм ашлыққа, ұрысларға, адам өлтірушілікке, кішкене балаларды зорлауға қарсы миллионлаған наразылықтарды естемен. Барған сайын жер жүзін тану қиынырақ болып баратыр.
Себебі қашалылардыр мен сіздер үшін жаратқан сол баққа ұқсаслық кемейіп баратыр. Бірақ бұл елі дозақ емес, Ник. Сіздер бұрынғыдай ажайып бахарға хауа райынан, түнгі аспанның жұлдызлы кеңістігінен, жаздың кешкі нәзік самалларынан, гүлдердің жағымлы иісінен, һәм құслардың сайрауынан ләззет аласыз. Бірақ соның менен бірге қорқынышлы дауылдар һәм су тасқынларынан. Хаттекі сол жерде де мұқтаж адамларға жәрдем қолын созуға таяр адамлар табылады. Хаттекі сол жерде де сүйіспеншілік бар. Ник, қазірше ол жерде елі сүйіспеншілік бар. Ауа, бұл сүйіспеншіліксіз біздер қаяққа барамыз. Ник, бір нәрседе күмәлана алмайсың. Дозақта сүйіспеншілік жоқ, сұлулық та, үміт те жоқ. Ол жерде тек азаплану бар. Сені ішіңнен өртейтұғын азап. Сонда не, кімдір өз қалеуіменен дозақты танылаған болар ма еді? Сенің бар екеніңді біліп тұрып. Гәп сонда да, ешкім дозаққа білмегеліктен түспейді. Қарқилы жол менен мен бұны әрбір адамға ашып беремен. Мүмкін олар сені көру керек шығар. Бұл бәрі бір жәрдем бермеген болар еді. Міне мәселен шайтанды алып қарайық. Оған тіккіле Құдайдың құзырында менің алдында тұру берілген еді. Бірақ ол жерде де оның басына менмендік ой келді. Оған берілген сұлулық пенен күш қандай да бір жол менен өзімнің қызметлерім үшін берілді деген. Ол менменленді. Har қандай күнәнің қабығының астында қадімгі менменлік жасырынып жатады. Кейбіреулер басқа адамдар ауыр минетпен тапқан нәрсені алуға лайықпын деп есептеп ұрлайды. Басқалары болса төсектен төсекке секіреді, хәзілікті іздейді. Һәм басқалардың нені сезіп, һәм неден тәшвиш тартып жатырғаны оларға ахметли емес, және оларға бұл азар жеткізетіні да ахметли емес. Міне, мархамат. Және бір нәрсе керек емес пе? Яқ, жеткілікті рахмет. Жағымды іштей тілеймен. Сондан мазалырақ бургерді өмірімде жеп көрмедім. Міне енді оларға осыдан кейін билет беріп көр. Сізге беру керек болған алғысты беру керек. Бұл мен өмірімдегі ең жақсы салат. Мен сеніңмен салатымды бөлсемен, ал сен маған бургер жеп көруге бересің. Бұл мен жеуді қалеген бірінші салатым. Бұл саған сауыс қосылған бір бөлек пеле, картофель пюресі гарниріменен бірге, және мұңатау сауысы қосылған көк салат. Рахмет. Ал сен өзің қашан жейсің? Менің ауқатым бұл әкеме қызмет ету. Мазасы тап менің анам таярлағандай. Кейла, ал сен біздерге келіп қосылуды қаламайсың бе? Емаса саған тура сол жерге жайып берейік бе? Уәде беремен. Енді сол уақиға туралы бір ауызда сөз айтпаймын. Қашан сенің өзің айтуды қаламегеніңше? Яқшы. Охо, зор. Рас па? Тұзы көп те болмаған, аз да болмаған. Бұл Кеуілдегідей.
Ава. Рахмет, маған көбінше осындай деп айтады. Мен аш емес ұқсаймын. Ник, сені сендіріп айтамын. Бұннан жақсы келісімді ешкім саған ұсыныс қылмайды. Сеннен бұл еш нәрсе талап та етпейді. Тек қана қабыл ет. Рахмет, өзіңізді қинамаң. Мен басқалардай етіп басымды айландыртып қоймаймын. Бекарға әрекет еттіңіз. Яқ, бекарға емес. Ол бас тартқан ауқат басқа адамға керек болады. Егер ол қалемесе мен жесем бола ма? Әлбетте. Кейла, мен сені көп жарылқауларменен жарылқаймын. Тек қана сора. Мен әлі қашан сұрағанмын? Мен жауап бермедім бе? Сіз еш болмаса көз алдыңызға келтіре аласыз ба? Нелерді басымыздан өткізуге тура келгенін. Бір әпте біздер кемпір апамыздың үйінде. Кейінгі әптеде болса жетімханада. Және бір әптеден кейін болса уақытыншалық балалар қабылдауханасы, ямаса мехрибанлық үйі. Ал онан кейін анам біздерді үйге алып кетеді де ант ішіп ендігі жағында хаммесі басқаша болатұғын айтады. Хаммесі және қайтадан қайталанады. Ол наркоман. Бұлар ешқашан өзгермейді. Анаң сені жақсы көреді. Ауады, әсіресе мас болған уақытында біздер оның өмірін заялағанымызды, ол еш нәрсеге ерсе алмағанын айтады. Ал менше? Сондай ана менен мені қандай жарқын келешек күтіп тұр? Менің азанда тісілерімді тазалағаным, ямаса шашларым тарағаным оны қатты тәшвішлендіреді деп ойлайсыз ба? Ямаса менің не жейтұғыным? Мен хаттекі мектепте оқпай едім. Мен елі кішкене нәзәлім болып көрінетін кезімде қасынан еш шығармайтұғын еді. Себебі 2 есе көп садақа беретұғын еді. Ал мен ол сияқлы патас болған кезімде енді маған ешкім қарауды да қалемеді. Ауа, сен бірінші болып менен 100 бұрдың. Мен ешқашан сенен 100 бұрмадым. Демек, анам дозасы асып құлай жақ болғанда полициядан қашуыма тура келгенде сен бұны көрдің, солай ма? Бәлкім саған біздерді қайтып тонап кеткен еслету керек шығар. Және мені қайырласу кешесінде пышақпенен кесті. Қандай ажайып. Осы уақытлардың бәрінде сен сырттан бақылап тұрған екенсің. Еш болмағанда саған тамашалар ұнады деген үміттемен. Мен кішкене бала уақытымда сонда жалбарынып ибадат еттім. Бұны қалай істеу керектігін жергілікті қызметтегі шопан Джим үйретті. Ол жақсы адам. Ауа. Еш болмағанда кімдір мені ойлайтұғын еді. Ал сен біздер үшін не істедің? Сен бүгін күшлі һәм шыдамлы қыз болған болсаң, тап сондай жас қызға айландыру үшін мен сенің өміріңдегі ауыр жағдайларды алып қолландым. Күшлі һәм шыдамлысың, сіңліңе хақи үлгі бола аласың. Ол қазір оның менен бір өзі қалды. Оның менен? Менің өгей әкем Джейк пенен. Міне тағдырдың тамашасы. Баста бұл ибадатларымның жауабы деп ойлаған едім. Оның үйі һәм жұмысы бар еді. Мен енді біздерді саламат шаңырақтың өмірі басланды деп ойлаған едім. Ал ол іш баслаған уақытта анам екеуі тез төбелес көрсететұғын еді. Мен бұннан көре көшеде қалғанымыз жақсы еді деп ойладым. Себебі анам оны жатақханасына кіргізбей қойды. Һәм ол ұйықтау үшін басқа орын іздеп баслады. Тек қана ұйықтау үшін емес.
Сен осы уақытта қай жерде едің? Мен оның миіне һәм санасына оны тоқтату үшін бақырдым. Айтпақшы, ваннада да сол уақытта мен де бар едім. Құдайым, ілтимас. Һәм мен сені естім. Кейла, тепкіні баспастан алдын ибадат етуге қарар қылғаныңда, сен өлім сұрамадың. Сен тек жақсырақ жерге көшіп өтуді қалеген едің. Егер де сол уақытта сен өлгеніңде ме еді, онда сен жақсырақ жерге түспеген болар едің. Бұндан бір күн бұрын мен сондай нәрсе істедім, яғни өгей әкең сүрнігіп жығылды. Сол себептен де ол қалтасында оқыланған пистолетті алып жүрмеуге қарар қылды. Ол пистолеттің оқ қалтасын суырып алды. Солай етіп ол білмеген халда сенің өміріңді құтқарып қалды. Мен бірінші мәрте сенің өміріңді құтқарып атырғаным жоқ. Һәм соңғы мәрте де емес. Кейла, сен нені қалайсың? Сондай қатты қиын болмауын. Сенің машқалаларың һәм қиыншылықтарың бір түннің ішінде жоқ болып кетпейді. Бұл хақиқат. Сені алдыңда көп сынақлар күтіп тұр. Бірақ сені сендіріп айта аламын. Тез арада тыныштыққа һәм өмірдің мәнісіне ие боласың. Һәм бұндан да артығырағы, сен барған сайын бекемленіп барасың. Әлбетте, егер өзіңді маған сеніп тапсырсаң. Менің жолда давам етесің бе? Ауа, Һәм сен таярсаң ба, сенің жүрегіңді жаралағанлардың һәммесін кешіруге? Тап мен сені кешіргенімдей етіп. ауа. Әттекі Джейкті де ме? Не? Сен оны һәм оның маған не істеген біліп тұрып кешіруімді сұрап атырсаң ба? Ауа, мен білемен. Ал енді Кейла, маған оның не істегенін көр. Мен оның күнәлары үшін өтеп болмайтын құнды төледім. Сенің күнәларың үшін төлегенім сияқты, айтпақшы. Соның үшінде Кейла, мен сенің Лос-Анджелесқа қайтып барғаныңды һәм өгей әкеңнің саған не істегенінің бәрін полицияға айтып бергеніңді қалаймын. Ол қамалуы шарт. Ол бұл бұзылған дүнияда күнәлар үшін жаза бар екенін түсініп жетуі керек. Кейла, себебі мен оның дозаққа кеткенін қалаймын. Мен оның маған келгенін қалаймын. Мен оны кешіруді һәм оған жаңа өмір беруді қалаймын. Һәм және, не үшін мен сенің оны кешіргеніңді қалаймын? Егер сен бұны қазір істемесең, ғазап һәм өкпелеу барқұла сенің басқа адамдармен қарым-қатынасыңды зәһәрлеп тұрады. Әттеке екеуміздің де. Егер сүюді қаласаң, сен жек көрушілікпенен қоштасуың керек. Ғазап енді сені қуаныштан айыра алмасын. Яқшы, мен оны кешіремін. Ал мен сені кешіремін. Қалайынша сенің бұндай ұятсыздыққа қолың барды. Жас өспірім қыздың өз қылмысына өзі жауап бере алмайтұғын тәсіршеңлігінен пайдаланып қалуға. Ник, мен саған не істедім? Сен де сондай жек көрушілікті пайда ететұғындай. Жек көрушілік? Сеніңше мен саған жетерлі дәрежеде сені жек көреді деп ойлайтұғындай себеп көрсеттім бе? Мен федерал чиновниклерді жек көремен, салықларды жек көремен. Мен диванда аунап жатқанды жаман көремен. Бірақ сен жек көруге тұрмайсың. Сен тек сол нәрсеге ғана тұрасың.
Бұл барқыла менің саған деген сезімім. Бұл бейпаруалық. Мен сені қалемеймін. Сен маған керек емессің. Егер сен кімгедір керек болсаң, тек қана мына әуметсіздерге керексің. Демек саған бұл өмірде енді еш нәрсе керек емес пе, Ник? Мен Американың арманымен жасаймын. 11 жыл Милли футбол лигасында болу. 9 мәрте лига финалына шығу. Лиганың 2 кубогы. Мұндай жетістіктерді һәммеде арман ете алмауы мүмкін. $100 миллион ресторанлар тармағы. 2 жылдан соң бүткіл дүнияға белгілі болатұғын. Менде һәмме нәрсе бар. Қалеуі мүмкін болған нәрсенің бәрі. Адам бүткіл дүнияны иелеп алып, бірақ өз жанын жоғалтса, бұннан оған не пайда? Ол ақшаны жақсы көргені үшін менен өзін алып қашып атырған жоқ, Мелиса. Дұрыс. Бұл менмендік. Міне қайтадан осы менмендік деген қосық. Менмендікті тыншына қой. Менмендігі жоқ адамлар, бұлар бүтілі еш жақпасам жұмыссыз адамлар. Бір нәрсе істеп шығарғаннан гөрі көбірек сарып қылатұғын, һәм басқаларға беретұғын. Сені қозғалтып тұрған нәрсе осы ма? Қайыр садақа ма? Яқ. Бірақ менің принципім, бұл егер мен табысқа ерсем, онда басқа адамлар да менің ізімнен жүреді. Мен де қылып істе, менен де жақсы істе деп айтылғанындай. Міне мәселен ресторанларында алып қарайық. Әрбірі 25-тен баслап 40 жұмыс орнына шекен береді. Тәминлеуші карханаларда айтпағанда, акционерлерде де, таминатшы қызметкерлерде де айтпағанда. Бұл шаңырақлардың тұрмыс дәрежесі менің бір уақытлардағы тұрмыс дәрежемнен әдеуір жоғары. Қызық. Және қайтадан әкеңнің дүканына қайтып келдің. Балалығында ата-ана мехрін толық алмағанға ұқсайсың. Мен жетерлі дәрежеде мехр мұхаббат көрдім. Бәлкім қорғаусыз болған шығарсың. Жетерлі дәрежеде қорғалған да едім. Онда не үшін сен балалық уақытыңа соншелі дәрежеде жек көрушілікпенен қарайсың? Неден ұяласың? Еш нәрседен ұялмаймын. Ник, кел ашықшасына сөйлесейік. Кішкене бала уақытыңда әкең менен палаткада жұмыс істеп, оның гүріңлерін естіп, һәм адамлардың һәр күні оның менен сөйлесу үшін келгендерін көріп, сен сондай бақытлы едің. Һәммесі сенің әкеңді жақсы көретұғын еді. Айтпақшы, сен іңкар етпейсің ғой, жұмыс істеуге деген епшілікті әйне оннан алғаныңды. Мен оннан көп нәрсе алдым. Бірақ ол саған беруді қалеген нәрсен емес. Балалығыңда сенің атрафындағы балалардың һәммесі бір қилы тайпадағылардан еді. Бұл рабочий класс еді. Бай һәм аристократлар емес еді. Бірақ мектепте сен күтілмегенде врачлардың, адвокатлардың, бизнесмендер һәм басқа да саған әуметлі болып көрінген адамлардың балаларының ортасына түстің. Міне бір күні жазда 2-ші классыңда. Сен әдеттегідей Нью-Йорк палаткаңда жұмыс істеп атырған уақытыңда Клифф һәм Бобби келіп сенің ақ бартық тағып жүргеніңді көрді. Сонда олар сенің үстінен сондай қатты күлді. Әкеңнің сөйлеу манерасы үстінен де. Өйткені сенің тіліңде де кемшілік бар еді ғой. Һәм сен онан құтылдың, дұрыс па? Өзіңді қатты ақыллыман деп ойлап тұрсаң ба? Бірақ сенде және футболда бар еді. Тренерге сенің қайсы тайпадан екенің қызық емес еді. Оны майдандағы табыстар қызықтыратұғын еді. Һәм сен табысқа ерістің. Спорт сенің ұтыслы билетің болды. Міне енді алдымызда ақ фартук таққан саудагердің баласы кішкене Крушетти емес, ал Крашер Крушетти. Оның менен әзірлесуден Құдай сақласын. Маған арастанда қарсы шықпақшымысың? Өзіңді бас, Ник. Пирогыңды жеп ал. Бұл сенің кемпір апаңның рецепті. Расын айту керек. Ол хақиқаттан да шебер болған екен. Бұның себебі ол қолын неге тигізіп істесе де сақилық һәм сүйіспеншілікпенен харекет етті. Солай емес пе, Ник? Мен оны ұлыма еслей алмаймын. Еслеу бұл қызық нәрсе. Ол жыллар бойы, хәттекі 10 жыллап, сана астындағы жасырын меушілерде тығылып тұруы мүмкін. Кейін күтілмегенде қандай да бір картинканың, ямаса дауыстың, иістің, я болмаса дәмнің тасыр астында қайта оянуы мүмкін. Әже, менің пирогым таяр болмады ма?
Қане, не деп айту керек? Құдайым, рахмет. Ибадат етуді қалемейсің бе? Әлбетте, әже. Қане, басла. Қымбатлы Иса, осы ауқат үшін рахмет. Рахмет, Құдайым, менің шаңырағым һәм әжем үшін. Исаның атынан аумин. Ол ешқандай мектепті бітірген жоқ. Ешқашан бай да болған жоқ. Ол хаттекі машина айдауды да білмей тұғын еді. Ник, бірақ сенің кемпір апаң басқалардан ажыралып тұратұғын айрықша хаял еді. Сен бәрібір оны еслейсің. Сенің кемпір апаң барлық уәделерімді орындайтұғыныма һәм оларды жақсылыққа айландыратұғыныма шын жүрегінен сенді. Мен оған қандай төлемменен болса да, саған өзімді ашып беремен деп уәде бердім. Соның үшін да мен осы жердемін, Ник. Сен менің басыма балалықтағы еске түсірулерді тығып, өз қалауымменен, қолларым жарытқан нәрселерменен қосыласуымды күтіп атырсаң ба? Сеніңше мен сондай халсізбен бе? What kind of weak-willed man do you think I am? Kind of man. Яқ, негізінде сен балалығында бір күні менің сүйіспеншілігіме жүрегіңді жауап тастаған едің. Һәм біздерді байланыстырып тұрған барлық көпірлерді үзіп тастадың. Сол уақыттан бастап сен өзіңнің жұмысшы өтмішіңменен мәңгіге қошластың. Һәм жарқын келешекке қарап ұмтылдың. Бірақ соған қарамастан сенің менен кемпір апаңның ортасындағы көпірше елеп түн. Ол сен бүтіндей жабық болып қалмасыңнан бір қанша уақыт алдын өлді. Сондықтан да сенің жүрегіңнің төрінде шартсыз сүйіспеншіліктің жасырын атауы сақтанып қалды. Ник, сен ақырғы мәрте қашан ата-анаңа оларды жақсы көретініңді айттың? Мен оларға қамқорлық еттім. Оларға үй сатып алып бердім. Олардың әрбіріне машина сатып алып бердім. Бұл күлкілі болып естілер екен. Сен не, істемеген нәрсем үшін өзімді айыплы қылып сезуімді қалеп атырсаң ба? Ник, кейбір адамлар істеген нәрсесі үшін өзін айыплы деп сезеді. Басқалары болса істемеген нәрсесі үшін. Барлық гәп сонда, сен өзің бұны түсініп алуды қалайсың бе? Мен еш нәрсені түсініп алым шарт емес. Шарт болғанда қандай, Ник? Уақыт келді. Һәм бір-біріменен байланысы жоқтай болып көрінген, өміріңде тосаттан болған уақиялар бүгін сені мәңгілік тағдырыңменен байланысты шешімді қабылдау фұрсатына алып келу үшін бірікті. Кейла өлімнен өмірге қарап секіріп өтті. Мен сенің де сондай харекет қылғаныңды қалаймын. Ата-анаңа барып қосылу үшін, кемпір апаң Седдиге барып қосылуың үшін. Седди сені аспан патшалығында күтіп атыр. Ник, сен неден қорқасың? Мен сенен ақшаларыңды жарлыларға бөлістіріп беруіңді талап етеді деп ойлайсың ба? Һәм Африкада миссионер болуыңды ма? Ямаса бұннан да жаманы достарыңа һәм шеріклеріңе мен хақында айтып беруге сені мәжбүрледі деп ойлайсың ба? Сен осыдан қорқасың ба, Ник? Олардың сені мазақ қылуынан ба? Хәлсіз деп айтуынан ба? Ямаса сені ынжық, епшілдігін жоғалтқан деуінен бе? Барлық мәселе ұсында ма, Ник? Олардың не деп ойлайтығыны мені тәшвишлендіреді деп ойлайсың ба? Осы жерде сіздердің һәммеңіз не деп ойлайтығыныз мені тәшвишлендіреді деп ойлайсың ба? Мен ешкімнен ғаризли емеспін. Сен һәммесіне өзім жетістім деп ойлайсың ба? Қателесесің. Бұлардың барлығын саған мен бердім. Дүние пайда болмастан бір қанша уақыт алдын, менің жүрегімде болдың. Сенің туылуыңды һәм өміріңді жобаластырдым. Ойланып көр, еріскен нәрсенің һәммесіне мен арқылы ерістің. Iltimas, Ник, жүрегіңді аш. Солай ақ менде һәммесі өз орнында. Солай етіп, демек сен елі жұмыс істеп отырсаң, сонша жылдың ішінде елі түсінбедің бе? Сенің бұл жерге оларға тықпақшы болып отырған нәрселерің ешкімге керек емес. Мен еш нәрсе беріп отырғаным жоқ. Ауа, сен тек бөлісіп отырсаң, алып отырған адам бар ма өзі? Бұл анық мен емес. Мен оның қармағына ілінбедім. Ақылlı адам екені бір қарағанда білініп тұр. Менде жақсы жаңалық бар. Жол жақсыланды. Әммеңіз қорқпастан кете беруіңізге болады. О, аллилуйя!
Бұл күн davomындағы ең жақсы жаңалық. Өтірік, жол еле таяр емес. Сен қаяқтан білер едің? Міне сол жерде болған адам, һәм ол анық біледі. Сенің сенімің кәміл ме? Әлбетте, сенімім кәміл. Сіздер жүресіз бе? Кетпегенің жақсы, Ник. Ник, бұны істемегенің мақұл деп ойлаймын. Сіз маған жол көрсетіп жүресіз бе? Әлбетте. Тек менің ізімнен жүр. Сен һәм мен біргелікте. Бұл менікі. Төртеуін мен азат қылдым. Тәшвишленбе, Иса. Және көрсеміз. Ол ақырғы имканиятты қолдан жіберді. Құдайдың қасиетінің екінші тарапы һәмме нәрсені алдынан білу болып есептелінеді. Мен олар үшін мүмкін болған һәмме нәрсені істеймін, бірақ мен бәрін алдынан білемін. Тек қана білемін. Мен жақсы шопанмын. Жақсы шопан өз жанын қойлар үшін береді. Ұры болса тек ұрлау, өлтіру һәм набыт қылу үшін келеді. Мен жақсы шопанмын. Мен өзімнің қойларымды танимын. Һәм менің қойларым мені таниды. Менің қойларым даусыма құлақ салады. Мен оларды танимын. Һәм олар менің ізімнен жүреді. Һәм ешкім оларды менің қолларымнан ұрлай алмайды. Мелиса, Хау, маған кішкене қызмет істей аласың ба? Кейланы Лос-Анджелеске, балаларды қорғау департаментіне алып бар. Мен үшін. әлбетте. Кейла, сені алдыңда қиын уақытлар күтіп тұр. Елі неше мәрте гүмаллар келеді, бірақ ақыр ақыбетінде бұл сенің шаңырағыңның құтқарылуына қызмет қылады. Рас па? Ауа. Һәм сен алдыңда сені ажайып өмір күтіп тұр. Ал біздер және ұшырасамыз ба? Болмаса ше, бірақ анығырағы бұндай шарайтта емес. Бірақ қалай болғанда да бұл тез арада келешекте жүз береді. Мен сеніңменен сөйлесе аламан ба? Әлбетте, қалеген уақытыңда. Уәде беремін саған, мен тыңлаймын. Мен сені естемен бе? Тикарынан менің сөзім арқалы, яғни Библия арқалы. Ол кітапта саған бұл өмірде зарар болған барлық даналық бар. Бұнан тысқары арасында мен сенің жүрегіңе әсте, осы жолдан жүр, ямаса бұл жолдан жүрме деп айтамын. Мелиса, Пол қатты түскілдікке түседі. Һәм сен пікіріңде тұра алуың үшін бар күшіңменен ерлік көрсетуіңе тура келеді. Яқшы. Ал біздер не қылай, Құдайым? Хэнк, мен сенің хаялыңды сүйгеніңді қалаймын. Ол үшін сондай дәрежеде бар күшіңменен ентігіп қалғанша ибадат еткеніңді қалаймын. Сен қазір бара тұрған жеріңде жетекші болуыңа тура келеді. Сен, көпшілік адамдар сенің сенімнің арқылы жарылқанады. Ауа, мен енді түсінгендей болдым. Катерина, ал сен біздерменен біргесің бе? Яғни қазір һәм осы жерде емес, ал келешектегі мәңгілікте демекшімін. Егер де сіз растан да Иса болғаныңызда, менің тәубе етуге алдыға шыққанымды білген болар едіңіз. Ауа, менің есімде, сенің адамлар менен қосылып алдыға шыққаның. Бірақ сен сахнаға екі сөзді айту үшін шыққаннан да ахметлірек нәрселер бар. Жүрек өзгеруі зарur. Бұның үшін сенің хақиқи тәубе қылуыңа тура келеді.
егер сен хәзер маған ісене алмайтұғын болсаң, өзіңнің ажайып күйеуіңе ісен. Бұл адам сені қатты жақсы көреді. Бірақ әлбетте, мендей болып емес. Мен сені сүйемен. Һәм сені де сүйемен. Мен сені сүйемен. Хэнк. Рахмет. Baby, gotta tell you, I've been up all night thinking of you, hold me on mine. Tossing and turning, just going mad, 'cause you're fine, fine, fine. If I get it once, you know I want it twice. I feel like I keep your head, just wanna cry. But you just don't get it how you look so nice, 'cause you're fine, fine, fine. Hurry, hurry, what's the story? Don't you know I'm keeping score? Let's play house and run around just like we used to do before. Baby, you should know that there is no way out, and that you hide it on the paper's pride. I'm gonna go flat on that and holler and shout, 'cause you're fine, fine, fine. Уақытыншалық іркіліс үшін кешірің. Жол еле жабық па? Яқ, енді жол ашық, бірақ бұл жерде қорқынышты авария жүз берді. Авария? Ауа, машина қалың думанға түсіп қалып, бұрылмадағы темір тосыққа тура барып ұрылған. Қандай машина еді? Навада BMW емес пе? Ауа тап BMW. Машинаның иесіне еш нәрсе қылмады ма? Тілекке қарсы, ол оқиға орнында науат болды. Сіздер танисыз ба? Яқ, онша емес. Біздер шайханада бірге ауқатланған едік. Қайсы, Томсанвелдегі ме? Яқ, жақынырақта. Бұл жерден 2 километр ұзақлықта. Қате түсінмеңдер, бірақ 2 шақырымға шекем, я оның ар жағында да шайхана жоқ. Яғай бар еді ғой, қазір ғана сол жерден келдік. Мен бұл жерде 10 жылдан бері қызмет қыламан. Һәм сіздерді сендіріп айта аламан. Бұл трассада шайхана жоқ. Ал офицер Сайтан не сонда? Оның шақсан өзі кірді сол жаққа. Офицер кім дедің? Сайтан. Сайтан. Шайтан? Бұл округтың һәмме жерінде ондай фамилиядағы ешкімді ұшатпадым. Мені апу етіңдер, мен қызметтемен. Сонда не, көзіме көрінген бе? Ол жерде растанда шайхана бар еді ғой. Ауа, бүгінгі күн қызық болды. Дұрыс. Ауа. Менің ойымша қозғала берсек те болады. Абайлы болыңлар. Біздерде әммесі жақсы болады. Біздер сенімлі қоллардамыз. Кеттік. Кешір мені. Мен ондай жаман адам емеспен. Ұрысқанымыздан кейін сондай жағдай болды. Қысынбай-ақ қойың. Айрым уақытлары әмме адамда да сондай болып тұрады. Онда біздер де кетейік. Ауа. Бірақ кел дәсіліп сол жаққа қайтып барамыз. Қайтып барамыз? Қаяққа? Бұның осы жерде болғанына сенімің кәміл ме? Ауа, анық осы жерде. Міне, тұрған машиналардың ізлері. Мына жерде болса, фундамент бар еді. Яқ. Яқ, ол бұл жер емес. Бұнан ұзағырақта болса керек. Яғай сол.
Анық сол. Haqiqiy shuni o'ylaydi. Yuragimga o'zgardi. Hey, qiynalib og'ir bosib yurganlar, hammangiz ma'an kelinglar. Men sizlarga tinchlikni aytaman. Осы жерде бұл дұрыс па? Бұл хақиқаттан да дұрыс. Ол оның өзі еді. Сен бұның ол екенін біліп пе едің? Қалайынша білдің? Қалай құтқара аласыз менің некемді? Сенден талап етілетін жалғыз нәрсе бұл менен iltimos ету. Некемді құтқар. Менің некемді сақла. Ием Иса. Iltimos. Мен де басында түсінбедім. Кейін жүрегімде қандай да бір дауыс бұл сол екенін айтты. Ал мен болса жүрегімде ондай еш нәрсені сезбедім. Ол сүйемен деп айтқанға шекем. Мен сені сүйемін. Тек сонда ғана бұны сездім. Біздердің хаммеміз күнә істедік. Хам оның даңқынан айырылдық. Бірақ түсін, хаммегап атанақ ағаштағы құрбанлық арқалы берілген мейірімде. Хаттек не айтарымды да білмеймін. Тек қана ол осы жерде деп көз алдыңа келтір. Негізінде бұл сондай болса да, оның менен сөйлес. Оған сезімлерің хақында айт. Жүрегіңде бар нәрселерді. Катерина, ал сен біздерменен біргесің бе? Яғни қазір һәм осы жерде емес, ал келешектегі мәңгілікте демекшімін. Xayrlı kun, ser. Бүгін не қалайсыз? Меню емаса арнаулы бұйыртпа ма?